Евгения Орлованың биоөнермен айналысқанына биыл 12 жыл. Осы уақыт ішінде көптеген жетістіктерге жетіп үлгерді. Кәсіби біліктілігінің арқасында Евгения Орлова үздік педагог 2024 байқауында жеңіске жетіп, төс белгімен марапатталды. Евгения ешешілік етіп отырған Дайменс биыжымы облыстық республикалық жарыстардың барлығына жүлдері орын алып, түрлі бағалы сыйлықтар мен марапаттарға ие болды. Үздік ұжым номинациясына иеленді. Мәселен, жақында өткен облыстық армандастар байқауында топ 20 команданың арасында суырып шығып, байқаудың бас жүлдесіне ие болды. Біз облыстық кезеңде жеңіске жетіп, Алматыда өтетін ақшағала республикалық байқауына аттандық. Онда еліміздің түкпір-түкпірінен келген мықты топтар қатысты. Байқауға қатысу барысында біз түрлі эмоцияларды сезініп, қуанамыз, қобалжитын кездер де болады. Дегенмен сахнаға шыққанда барлығын ұмытып кетеміз. Мамыр айында Dance Mania штаб-пәтері өткізген байқауда Дайменс жұма 7 би нөмірін ұсынды. Оның алтау байқаудың гран-при жүлдесіне иеленді. Ал топтың 2 нөмірі жарыс қортынсы бойынша үздіктеп танылды. Кіші құрам көрерменге Антошка би мен Алаш биін тарту етті. Бұл қойылымда біз Қазақстанның өткенін Міржақып Дулатұлы, Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейханов сынды саяси қайраткерлердің Алаш партиясы өкілдерінің жасаған жұмыстарын көрерменге жеткізгіміз келеді. Маңызды тарихи қойылымдағы жауапты жұмыс ұжымның ең жас қатысушылары Ақжола Алимова мен Стефания Орлова орындалған болатын. Біз қатысқан әрбір байқауда жеңіске жетеміз. Ұжымның болашағына сенімі мол. Көптеген жетістіктерге жетеді деген ойдамын. Біз биыл Астана мен Алматыға барып, жүлделі орындарға ие болдық. Евгения Александровға үлкен рахмет. Маусым айы би тобы үшін табысты әрі сәтті өтті. Олар Ақшағала байқауында Қостанай облысының намысын қорғап, үздік ұжым номинациясын иеленді. Астана қаласында өткен жарыста топ Қазақстанның үздік хореографиялық ұжым қатарына кірді. Ал Алматы қаласында өткен чемпионатта ересек командалар мен бақ сынасқан топ мықтылықтарын тағы бір мәрте дәлелдеді. Қыркүйек айынан бастап ұжым жаңа жұмыстармен көрерменін қуантуға әзір.